қапшағай су айдынында желкенді қайықтардың жарысы басталды желкен керген саңлақтарымыз ел кубогын сарапқа салады қарағанды түркістан жетісу мен алматы облысынан келген елу шақты спортшы бәсекенің көркін одан сайын қыздыра түспек әрине бұл сайыста толқын мен желді ырқына көндірген қатысушылар ғана топ жаратыны белгілі оқ бойы озып шыққандардың есімі жиырма екінші шілдеде белгілі болады қазіргі таңда қонаев қаласындағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде алпыс бес спортшы бар үш жаттықтырушы жұмыс істейді олар еуропа мен азия чемпионаттарында үздік атанып жүр